Халықтық IPO бағдарламасы аясында Кигок акционерлік қоғамының акцияларына сұраныс жоспарланған межеден асып түсті. Халықтан құны 16 миллиард теңгеден асатын 42 мыңға жуық өтінім түскен. Ал сатылымға түскен бағалы қағаздардың жалпы құны 13 миллиард 130 миллион теңге. Биыл қараша айында басталған өтінімдерді қабылдау науқаны жуырда аяқталды. Қорытынды көрсетіп отырғандай, бағалы қағаздарға қызығушылық танытқандар тізімінде жеке тұлғалардың үлесі басымырақ 72,15%, ал маркет майкерлер өтінімі 1,54% болса, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сұранысы 26,31% межелет. Кигок акционерлік қоғамының қарапайым акцияларын КС нарығында саудалау бүгін басталды.